Түркістан қаласы әкімдігінің жиналыстары таңғы сағат 7-ден басталуы мүмкін. Себебі шенділердің мойнына артылған жұмыс көп, жүк ауыр. Уақытты үнемді пайдалану қажет. Бұл жайында бүгін облыс орталығының басшысы Әліпбек Өсербаев мәлімдеді. Облыс орталығы атауын қатты сезінген шенділер бүгін апталықты ерекше форматта әрі үлкен залда өткізді. Бөлім басшыларының есебін тыңдамас бұрын қала әкімі үлкен серпілістің қажеттігін айтты. Сондай-ақ қойылатын талап та қатал. Керіліп созылған, яғни жиналыстардан кешігіп, жұмысты дұрыс атқармаған кез келген шенді жұмыстан босатылатын болады. Жалпы негізі апталықты білмеймін қалай болатынын. Жұмысындағы халық мүмкін таңғы сағат 7-де ойлауы шығар. Таңғы сағат 5-ден бастап таңда ауыл әкімдеріне есімдері қызметкерлерін ауыл әкімдеріне бөлім басшыларына ескертемін. Кез келген бөлім басшысы болмаса жатқан ауылдың әкімі күнде азандады. Өзінің 5 минуттық жатқан соғымды ақырлап жұмсалу үшін тенапқа пысықтап тапсырма беру керек. Тексерілген жерлердің бәрінде де кеш болады жұмыстан. Онда да ол жатқан тексерілдің сол жерде 20-30 минут отырғандар келмеген. Олар жағында бір ғайыпсың қашан келіп жатқан жұмысқа. Адам егер жатқан жұмысқа келмейтін болса ол еңбек кодексінде жазылған. Яғни ол жатқан ауылдың әкімі өзінің қарамағында маманды тексеріп жатқан жоқ, өйткені оның өз уақыты келмей жатыр. Айтылды ма? Айтылғанда сол нені орындау керек. Кеше айтқам, егер көшкен қалатын болсам, жұмыстан босайсың. Қайсың соңы? Қалада қазір тәртіп сақшылары қызу жұмыс жүргізіп жатыр. Олар сырттан келген келімсектермен күресуді күшейтеді. Сондай ақ биыл құрылысы басталып кеткен нысандарды салу жұмыстары да тоқтатылмақ. Сондықтан газ көшіп келеді бүгін. Газ күн жатқан архитектура көшіп келеді. Бүгін ертең газ бүгін келу керек. Земельная инспекцияның да сейін тіркізілді. Ол да көшіп келеді. Кеше мен айтқан бойынша төреші ауылдың округінің әкімдері жатқанның артын жасадыңыздар ма? Одан кейін егер де енді бұланбай жатқан мына биылғы салым басталып кеткеннің бәрін таңдаған бәрі ғана жатқан тоқтадыңыздар анда енді кезекте жатқан мпс сіздер мына нені тексеріңіздер гастарбайтерңдер бәрін қандырыңыздар түсініп тұр ғой иә тоқтадыңыздар бәрін құрылысында тағы айтып айтамын құрылысында тоқтайтын болды егер де архитектура егер де сыртқы көретін болсам тағы сіздер жатқан онда сіз бірінші рет істеп отырсыз тиісті істей алатын адам істеу керек болады орталықта облыс орталығына бұдан былай осы қадірлеріңізді жүретін болсын келісіп қой. Қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басшысына да сын ескертпе жасалды. Әкім көшелерде еш қадағалаусыз сатылып жатқан сусындардың да ретке келуін тапсырды. Қалалық кәсіпкерлік және туризм бөлімі басшысының міндетін атқарушы Ағаділ Қондыбаев Алтайда атқарылған жұмысын тізбектеді. Өнеркәсіп өнім көлемі 6 миллиард теңгеден асқан. Нақты көлемі индексі 139% орындалған. Киім өндіру өткен жылмен салыстырғанда 158% нақты көлемі индексі орындалған. Өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда резеңкемен пластмасса бұйымдардан нақты көлемі индексі 155% орындалған. Өндірілген өнім көлемдерімен тамақ киім өнеркәсіптерінен түскен қаржы әкімді қанағаттандыра қоймады. Себебі киім өндіру 5 айда бар жоғы 9-8 миллионды құраған. Басқа аймақтармен салыстырғанда көрсеткіш төмен. Алған жайқын жинай қаласында бар жайқын. Керекбетінде бүйе бәріне бар жайқын. Жайқын ең бай мекемен бірі. Шүрінмен жайқын. Бар жоқ Алтайда, Жетісайда. Жиқай жұрсап қайда әнке? Кезін жайқын қан жылға жайқын 2000 әкенің өнімін әкенің. Жайқын бірінде қайшы бұл жайқын, жетісі қайтарда жайқын комплект шығар. Оның әрғайсын құны жайқын есіпте қоймай, жүрін деген әрғайсын. Оның бағалар әкілі, үшінің үшін баратын бар, одан артық бар. Амнезия қанында 6 мың теңге бар жағы өмірмен, 6 айда, 5 айда.
Сондай-ақ жиында жеке табыс салықтарының орындалмай қалу қаупы бар мәселесі де көтерілді. Бұл жөнінде көші-қон полицейлері мигранттарды тіркеу уақытын 10 күннен артыққа созып жатқан жоқтығын жеткізді. Ал ауыл шаруашылық саласында биылдыққа бірде-бір жылыжай іске қосылмаған. Ашуға мінген Әліпбек Өсербаев жұмыс жасауға құлықсыз бөлім басшыларын осылайша бір сілкіп алды. Ардақберден, Медет Пралі, Тұран, Түркістан.